تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح. Allah bilim bergen adamın mertebesini köterdi deydi. Birlik berilse de mening mertebem onun altına jete almaydı deydi ana. Gördünüz mü? Bu itkini Allah Kur'an'da yerfa'illahu allazina amanu minkum vellezina utul ilma derecat deydi. Allah sizlerдің aralarınızdaki iman keltirgen және ilim berilgen kişilerдің mertebesini büyük köterip koyat degen deydi. Ana qarаңыз. Halımdардың mertebesi qanday болады? Büyük болады. Siz түсіргіңіз келсе де түсіре алмайсыз. Көре алмай, өтің жарылып жатса да түсіре алмайсыз. Өйткені Құдай көтеріп қойған. Жарылып кетіп көре алмай. Құдай көтеріп қойды, оны ешкім түсіре алмайды. Өзі түсетін уақыты келеді. Егер де ол тәкаппардан картошка жаратын болса. Құдай ол кезде оны жермен жексен қылып түсіре салады. Көрдіңіз бе? Ілім бұл неге құрылмайды? Тәкаппарлыққа құрылмайды. Sufyan as-Savri'ne hiç nerse kedirge bola almaydı. Tüplü adamların kulduğu da kedirge bolamайды. Bırak biz kulduk zamanda емеспіз. Болмаған кезін айтып жатырмын мен сіздерге. Бала, жас бала әлі, 10-11 жасар. Анам жаңағыдай несіз тамақсыз қалмасын деп, бейшара базарға жұмыс іздеп кетеді екен. Әне. Соны анасы айтады, балам сен тоқта дейді. Балам сен тоқта, сен білім ал дейді. Мен тоқыма сатсам да, мен бірдеңе қылып сені оқытам дейді. Көрдіңіз ба? Жүріс көбейіп кетті ғой. Суретке түсіріп алдыңдар ма? Бұл кете берсе болады негізі. Қазір осыларға қатысты бірдеңе айтайыншы, ұмытып кетпей осы оқиғадан кейін. Келіп кетіп қала беретіндерге қарсы. Маршрут тоқтап қалайын деп жатырмын әлде. Мен тоқып, мен сені не қылам дейді. Бірдеңе қылып қамтамасыз етемін. Шешесі өзі қасқа қартайып қалған сондай. Сонда бала ілім алды дейді ғой, қарасаңызшы. Бала ілім алып жүр да. Баласына айтады дейді, ананы қараңыз, субханалла, қандай анадан туылатандай ғалымдар ше. Баласы шақырып алып, ілім алып жүрген кезде айтады дейді, балам, Суфиян, 10 әріп жаттаған кезде дейді, 10 әріп жаттаған кезде өзіңе бір қарап ал деп айтады дейді. Ал? 10 әріп жаттаған кезде өзіңе бір қарап ал, Алладан қорқуың, жұмсақтығың дейді. Тәкаппарлықтың антонимі не? Жұмсақтық. Тәкаппарлықтың антонимі жұмсақтық, кішіпейділік. Алладан қорқуың, жұмсақтығың, салмақтығың артты ма, әлде одан басқа қарама қарсы нәрселер артып жатыр ма дейді. Өзінше болып, біз 10 әріп жаттағанбыз, сен неше әріп жаттағансың деп. Әлде сондайың артып жатыр ма сенің? Бір қарап қой. 10 әріп жаттасаң өзіңе бір қара дейді. Құдайдан қорқуың артып жатыр ма, әлде тәкаппарлығың артып жатыр ма дейді. Егер де тәкаппарлығың артып жатса, осы жерден тоқтата қой ілімді деп айтады дейді. Ал егер Құдайдан қорқуың артып жатса, онда жалғастыра бер ілімің, тоқтата бер деген сөзі, ертең білімің саған зиян болады деп жатыр өзіңе, көрдіңіз ба? Өйткені шайтан да бір кездері ілім иесі болған дейді. Міне осылай айтқан. Сол бала Суфиян ас-Саури, мына қарасаңшы, мына жерде не дейді? Хадисшілердің имамы дейді, атқа ие болған екен да. Ілімді ала берген, жұта берген, сондай шәкірттер шығарған бір мешітке сыймайды екен. Шәкірттері бар ғой, пайғамбарымыздың хадисін риуаят еткен кезде шәкірттері сыймайды мешітке. Өте көп шәкірттері. Ане көрдіңіз ба? Соның барлығының сауабы кімге барады енді? Кімге барады? Анасына барады, көрдіңіз ба? Анасы ғой оны сондай мәртебеге жеткізген. Ұстаздары үйретпеген нәрсені үйретіп тұр ғой, қарасай, көрдіңіз ба? Кейбір ұстаздар жаттап келе бер деуі мүмкін да? Шешесі айтып жатыр, 10 әріп үйренсең өзіңе бір қара дейді. Құдайдан қорқуың, жұмсақтығың артып жатса, онда жалғастыра бер дейді. Тәкаппарлығың артып жатса, саған зиян болады, қой деп жатыр. Ане. Жаңа қайтып кете беретін бауырлар, шығып кетпей деп айтып қойайын. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның жер бетіндегі тұңғыш хадисін жинақтаған кісі бар. Имам Малик ибн Анас деген.
Maliki mazhabının ustazı. Bilesizdir, Maliki деген mazhab var. Şafii, Hanbali, Hanafi. İmam Malik so Maliki mazhabının ustazı. Sol kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin meşitinde sabak verip oturgan. O kişinin Peygamberimizin degi hadisine degen hürmetini aytayın ben sizge. Bir kiygen kiyimin ikinci rет qaytadan istemeytin bolgan, ol hadisті айтатын кезде кимейтін болған дейді. Толық ғұсыл алып киімін ауыстырып, келесі көйлекті киіп, келесі хадисті риуаят ететін болған шәкірттеріне. Ал сізге айтайын. Дәретсіз бірде-бір пайғамбардың хадисін риуаят етпейтін болған. Ал. Бойында дәреті жоқ. Дәретің жоқ, дәрет түгіл ғұсыл жоқ. Астағфирулла, субханалла. Андай хадисі бар, аузубилля пайғамбардың деп қой, жібере бересің. Мүлдем пайғамбарға құрметің жоқ, оның сөзіне де құрметің жоқ. Көрдіңіз ба? Сол үшін сенің атың шықпайды деп бәрібір. Жерді тесе алмайсың. Көкте тескің келеді, тауларды жарып өте алмайсың бәрібір. Міне ғалым. Бір хадиске осындай мәртебемен қарайтын болған ғалым. Bir günü osınay meşit tolu batır, Peygamberimizin meşiti. Medine'de meşitke bargansızlar go, bar go işinizde haşekeler bar go jerde. Kör, sol meşitte sabakta berip Peygamberimizin hadisini rivayet etip otsa, bir küydürgü biri mına jakta esikten kirip ketip deydi hocam. Hey jamaat, Medine'ga pil kirip ketti dep aytат deydi. Pil. Pil de bilesizdir go ya? Nada murnu var ya? Sol pir kirip ketti deydi go. Medine'nin halkı вообще pil görmegen gol. Pil ana ne diyor? Etiyopya'da, Afrika'da ömür süredi gol. Hazır Türkistan'a jirap kirip ketti desem ne jerde? Jartısımız ketip koyup turgan jerde. Bular Begamot ekөө жүрөт экен dese. Sol кезде ana жаңағы отырған шәкірттері бар ғой. Pil келген жоқ, бірақ сонда да шығып кетіп жатыр ғой. Сонда бір ғана шәкіртті қалып қойған дейді мына жерде. Бір адам отыр, мына мешіт жоқ қой, не дейсіз? Не керек екен? Содан да өкпе бар ма ұстазға? Содан да қатты тиетін нәрсе бар ма ұстазға? Қатты ренжіген ғой, ана шәкірттердің барлығына қатты ренжіген. Пілді менен артық көрді бұларды. Көрдіңіз ба? Сөйткенде мына шәкіртіне айтады дейді, сен де барсай бар піл көруге деп. Неге бармай қалдың сен? Десе, ана шәкірт айтады дейді ғой, субханалла. Ұстаз, мен... Ойбай, құстар кіріп кетті ішке. Ұстаз дейді, мен Мәдинаға, анау Андалусиядан дейді. Андалусия деген қазіргі Испания. Бауырлар, қазіргі Испания, баяғы ислам мемлекеті Андалусия деген. 800 жыл мұсылман мемлекеті болған ол жер. Тарихты оқысаңыздар білесіздер. Сол Андалусия, білесіздер ма, неше мың километр Мәдинаға дейін? 7.000 ба, білмеймін, 8.000 ба километр шығар, Құдай біледі ше. Біздің Қазақстан нашетімен нашет қанша километр? 5 болса, онда точно анау 8-9 мың километр ғана. 8-9 мың шақырымды. Самолет жоқ. Испаниядан Мәдинаға тікелей рейске билет алып жіберші Барселонадан же. Самолет жоқ, немен кеп тұр ол? Жаяу кеп тұр ғой, жаяу. Жолда керуенге мінген, есекке мінген, өйткен, бүйткен, ойбай, өміріңнің жартысы өтіп кетеді ғой, 8-9 мың километр жүріп келем дегенше. Сол шақырымдарды тастап дейді, ұстаз, мен піл көруге келген жоқпын дейді Мәдинаға. Мен имам Мәликтен хадис жаттауға, ілім алуға келдім деп айтқан. Риза болған ғой ұстаз, анаған риза болған кәдімгідей. Соған арнап бүкіл ілімін берген дейді ана имам Мәлик бар ғой. Дүниеде қазір имам Мәликтің Муатта деген кітабы бар, оқыңыздар. Оққанда арабшаңыз бар ма? Арабша үйреніп оқыңыздар, қазақшаға да аударылып қалар иншалла. Дүниеде екі-ақ риуаятпен жеткен имам Мәликтің кітабы, екі-ақ риуаятпен. Соның ең сенімді риуаяты осы шәкіртінен жеткен екен. İmam Yahya ibn Yahya al-Laysi деген кісі. Қараңыздар. Ұстаз оған бүкіл несін берді? Бар көңілін, махаббатын берді ілімге. Анау дүниенің ғалымы болды ғой, дейсіз. Андалусиядағы бүкіл мұсылмандар айтады. Андалусиядағы мұсылман. Біздің елге имам Yahya al-Laysi сияқты іліммен
ешбір адам оралған емес дейді, ал керек болса. Андалусияда ондай адам жоқ дейді, тең келетін. Ана қарай. Қаяқтан алып келіп жатыр ана әлемнің бәрін. Тілі көруге қашып шығып кете беретін болсаң мына жерде, онда саған баяғыда Абдуғаппар сіз айтқандай поқиым жоқ. Көрдіңіз ба? Дым шықпайды сенен. Мына шыбынға қарап отырасың, аспанға. Мына жерін қиып салмаңыздар, қиып салудың мастер-класстары. Мынадай сөздер. Осы вода неге түсірме дейтін ше, соткаға түсірме дейтін осында, мен осындай әңгімелер жіберем арасында. Соны қиып аласыздар да салып жібересіздер. Ертең біреу бізге болды қой осы жерден уағызын десе, сосын болды бітті. Өз-өзімізге балта шауып жатырық та. Міне тұр ғой мына, дәу бір көз тұр міне алдында, міне тұр міне. Қорқынышты түрі мынаның бір ғой. Содан қарайсыздар ертең. Качество мощный сіздікінен де. Бұл түсірме қой, зачем ол түсіріп? Подписчик жинап алайын деп жүрсіздер ме әлде? Сол міне, не айтып жатқанымызды ұмытып қаламыз әне. Қараңыздар, сол Андалусияға ондай ғалым ешқа Қуртуби деген білесіздер ғой, имам Қуртуби деген ғалым. Оның өзі анаған жете алмаған дейді ілімде, ана қараңыздар. Тәпсірдегі ең ұлы тәпсірдің біреу имам Қуртубидің тәпсірі. Оның өзі анаған жете алмаған дейді ғой. Не дейсіз ал? Көрдіңіздер ма? Сондықтан мына тұрып мешітке барған кезде шығып кете беретін бауырлар, камераға айтып, мешітте шығып кете беретін бауырлар, шығып кете бермеңіздер, сізге ілім бермейді Алла тағала. Тікелей эфирге айттым камераға. Осыны қиып саларсыз иншалла. Мешітте шығып кете беретіндерге деп. Тақырыбы мощный қылып жазасыз қандай қылып, шоп деп жазыңыз да астына. Міне сол құрметті жамағат, арайт, берайт, міне жастар көп, Аллаға шүкір. Жастар, құрметті жастар, білім алыңыздар. Әке шешеңізге тәж кигізіңіз ертең Алланың алдында. Мақта, дүниеде балам ғалым деп мақтансын. Алланың алдында